Елордада балабақша қатары толықты. Құрылыс қарқын алып, жаңа нысандар қатары көбейген ауданда Сказка-атты мектепке дейінгі мекеме жұмысын бастады. Бағасы қол жетінді балабақшаны салып берген Полет М мердігерлік компаниясы. Тұрғындар бұл ауданға дәл осындай мекеме көптен бері қажет еді дейді. Өйткені халықтың негізі қарапайым жұмысшылар. Ал бұл балабақшаның бағасы қол жетімді. Айына 25 мың теңге. Ең бір жақсы айтып кететінім, ата-аналардың қуанышы, өйткені үйлерінен шыға салып алыс жерге бармайды. Дәп осы жаңағы кішігірім ауданның арасындағы ашылған біздің балабақшамыз. Осы қысқа мерзімнің ішінде қанша баланың көзінен қуаныш көріп, ата-аналарынан рахмет сөзін естіп жатырмыз. Балабақша 100 бүлдіршінге арналған. Әр топта 20 баладан тәрбиеленеді. Дене шынықтыру залы, ән сабағы өтетін бөлме, ойын алаңы қарастырылған. Балақайларға 5 мезгіл тамақ беріледі. Аптасына 3 рет ағылшын тілі оқытылады. Немерем келеді садикке. Бүгін мына қуанышты біз үшін мереке болып жатыр. Осы садикті салған Полет М компаниясына үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Бұл садик өзі бағасы да 25 мың айына все оты. Бұған дейін баламыз садикке 70 мыңмен баратын. Садик өте жылы, тап-таза. Бүгінгі шараның ашылу салтанатына әкімдік өкілдері мен спорт саңлағы Серік Сапиев қатысты. Өйткені мемлекеттен еш қаржы алмай, өз бастауымен осындай сапалы әрі жайлы балабақша салған компанияның негізін олар әрдайым қолдайды. Фариза Мұсақызы, Салтанат Сәрсенбайқызы, Ерлан Бейсенов, Ұлттық арна.